саламатсыздарма студенттер, біздің бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы HTML кестелер құру, кесте құру атрибуты. Яғни бұған дейін біздер осы HTML құжат құрудың бірнеше тәсілдерін қарады, яғни сонымен қатар мәтінмен форматтадық. Сабағымыздың жоспары: бірінші сұрақ, HTML құжатында кестелерді қалыптастыру. Екінші сұрақ, HTML-да кестенің жазылу тәсілдері. Веб құжатының негізгі бөліктерінің бірі кесте. Ол тік бұрышты бағаналар мен көлденең орналасқан жолдардан тұратын торлар жиыны түрінде қарастырылады. Яғни кестелер сізге бұған дейін де таныс. Кестені біздер жалпы бортта да, Excel-де, мәліметтер базасында құрдық. Енді бүгін біз осы HTML-да кестені қалай құрамыз деген тоқталамыз. Кестелер HTML-дың беттеріне форматтаудың қуатты құралы болып табылады. Кесте мәліметтің үлкен көлемін ұсынудың ең ыңғайлы әдістерінің бірі. HTML тілі кестелердің әр алуын қалыптастыруды орасан зор мүмкіндіктеріне ие болады. HTML тілінде кестелерді форматтаудың құралдары пайда болғанға дейін ең қарапайым көп колонкалы тексті немесе құрама кестені құру мүмкін емес. Мұндай мүмкіндік пайда болғаннан кейін веб дизайнерлер оны толық көлемде қолданып күрделі эффектті ала бастады. Бірінші, HTML тілінде кестелер table тегімен басталады. Table тегі аяқталу тегімен жабылады. Кесте ішіндегі мәтін, кесте элементтерін, атауы, жолдары мен ұяшықтары анықтайтын арнайы тегтердің ішіне орналастырылады. Table тегтерінің арасында кестелердің атауларын анықтайтын каптен тақырып, каптен текстері қосарланып кездесуі мүмкін. Кестелердің атаулары тікелей кестелердің үстінде немесе астында орналасады. Екінші, кестелердің жолдарын анықтайтын CR және CR тегтері кездеседі. Жабатын тегтерді кездестіруге болады. Себебі кестенің әр жолы сол кестенің келесі жолының басталуымен немесе кестенің өзімен бірге аяқталады. Үшіншіден, кестенің әрбір жолы ұялардан тұрады, яғни ұяшықтардан. Ұяларды немесе бағандар мен жолдардың атауларына ие HN тегімен немесе кәдімгі мәліметтерге ие TD тегімен беріледі. Бұл тегтер сонымен қатар қосарланып берілуі мүмкін. Яғни бұл жерде де жабатын тегтерді көрсетпеуі де болады. Себебі жабатын тегтерді көрсетпеу басқа түсініктер бермейді. Таблица тақырыбы таблицаның жоғарғы немесе төменгі бөлігінде орналасады. Бұл өзгерісті жасау үшін caption тегінің AJM параметр мәндері left, center, which, what таблицаның айналасына өзгеріп қолдануға болады. Мысалы, body, table, border, caption, agent, thing, which, enter. Бал AJM тең күнге жақын планеталар кэпті. Тейбл тегінің бордер параметрі таблица шекараларының өлшемін береді. Мысалы, тейбл бордер тең болады 15, яғни 15-ке тең. Таблица шекарасы 15-ке тең екенін көрсетеді. Тейбл тегінің сел
Сын параметр яштар арасындағы қашықтық мөлшерін береді. Осы table тегінің tn не oh параметрі сәйкесінше таблицаның биіктігі мен енін береді. Бұл параметрлердің мәні пайыздық мөлшерде жазылады. Таблица ұяшықтарының ішіндегі мәліметтерді тестілеу жұмыстары. Яғни әдеттегі мәтіндегі сияқтығы бұл яғни оң жаққа, солға, ортаға, т-ді тегін ішінде ал әдет параметрін жасалады. Мысалы, т-ді ал әдет теңі Меркурий, т-ді вертикал бойынша таблица ұяшықтарын біріктіру. ТР-тегі table row төрінен қысқартылған кестенің жолын құрады. Егер кестеде екі жинек тегінен ТР құралса, онда екі жолдан да тұрады. Сіз бір жолға орналастыратын бүкіл мәтін, басқа тег және атрибуттар ТР көлденесі ТР тегтерінің арасында орналасу қажет. ТД тегі кесте жолының ішінде әдетте берілгендер ұяшығы орналасады. Мәтін немесе бейне құрайтын әрбір ұяшық ТД тегтерімен қоршалу керек. Жолдағы ТД тегтерінің саны ұяшық санын анықтайды. Т-ді тектерінің 5 сыңары жолы 5 ұяшықтан тұрады. Т-Н тегі. Кестенің баған және жолының тақырыпшасын беру кезінде Т-Н тақырып тегі қолданылады. Бұл Т-ді көлденеңкізіп Т-ді тегінің аналогты болып келеді. Т-Н көлденең сызық ТН тегтерінің арасында мәтін автоматты түрде қою шрифтпен жазылады. Және үнсіздік бойынша ұяшықтың ортасында орналасады. Орталықтандыруды алып тастауға болады. Және мәтінді сол жақ немесе оң жақ жиек бойынша тегістеуге болады. Егер ТД көлденең сызық ТД-ні В тегінен және ал әжін символар центр атрибутымен бірге қолданса, онда мәтінде тақырып сияқты көрінеді. Бірақ та барлық браузерлердің кестеге қою шрифті қабылдамайтынын ескерген жөн. Сондықтан кестенің тақырыбын Т-Н көмегімен берген дұрыс. Хэптің тегі Хэптің кестенің тақырыбын құруға рұқсат береді. Үнсіздік бойынша тақырып орталықтанады және Хэптің ал әжімден топ кестесінің үстінде немесе Хэптің ал әжімден топтың кестенің астында орналасады. Тақырып кез келген мәтіннен және бейнеден тұруы мүмкін. Кей кезде кэптің тегі сурет астындағы жазуға қолданылады. Нол-рэп атрибуты. Кестедегі ұяшықтың бір жолына сыймайтын кез келген мәтін келесі жолға көшеді. Бірақ та NoRep атрибутын HN және AT-ді тегтермен бірге қолданғанда ұяшықтың ұзындығы мәтін бір жолға сиятында етіп кеңейтіледі. Ол span символ атрибуты TN және T-ді тегтері Call span атрибутының көмегімен модифицирленеді. Column span бағандардың бірі болады. Яғни, сіз қандай да бір ұяшықты
кеңейткіңіз келсе, онда false бар атрибутты қолдануға болады. False бар атрибуты TN және TD тектерінде қолданылатын false бар атрибуты false бар атрибутында аналогты болып келеді. Және ол жолдардың санын береді. Егер сіз false бар атрибутында санды көрсетсеңіз, онда жолдың сәйкес саны кеңейтілген ұяшықтың үстінде болуы қажет. Осы кестенің төменгі жағында орналастырмақ қажет. Өзі H атрибуты. Өзі атрибуты екі жағдайда қолданылады. Оны барлық кестені менен беруге, table тегіне қоюға болады. Және ұяшық тобының немесе ұяшық менін беруге TR немесе TH тектерінде қолдануға болады. Енді енін пикселмен немесе байызбен көрсетуге болады. Мысалы, егер сіз table тегінде деп берсеңіз, онда сіз монитордағы бет өлшеміне тәуелсіз енді 250 пиксель кестені аласыз. Table тегінде width h 50% кезінде беру кезінде кесте экрандағы кез келген өлшемдегі бейнеде беттің жарты енін алып тұрады. Ал edge-ін және val edge-ін атрибуттары TR, TH және TD тектерін ал edge және val edge атрибуттарын көмегімен модифицировать болады. Ал edge атрибуты мәтін және графиканың горизонтал бойынша текстерін анықтайды. Яғни оң және сол жақ жиек бойынша центрі бойынша текстер. Горизонтал текстерде бірінші тәсілмен беруге мүмкін. Ал әйтін left яшықтың берілгендерін сол жаққа тығыздап қысады. Ал әйтін left self-padding атрибутымен берілген яшықтың берілгендерін жылжыту есебімен сол жаққа тегістейді. Ал әйтін center яшықтың берілгендерін центр бойынша орналастырады. Ал edge lift self-padding атрибутын яшықтың берілгендерін жылжытетін оң жаққа тегістейді. Val edge атрибуты мәтін және графиканы яшық ішінде вертикал бойынша тегістейді. Вертикал тегістей келесі тәсілдермен берілуі мүмкін. Val edge top яшықтың берілгендерін оның жоғары шекарасында текстейді. Ал agent middle яшықтың берілгендерін вертикал бойынша орталықтандырады. Ал agent bottom яшықтың берілгендерін оның төменгі шекарасында текстейді. Border атрибуты. Table тегінде үнемі кестенің өзі және кестенің яшықтарын қоршап тұратын рамкалар, яғни сызықтар қалай көрінетінін анықтайды. Егер сіз рамкасын бермесеңіз, онда сызығы жоқ кесте аласыз. Яғни кесте мына түрде құрамыз. Қарапайым ғана кесте әдеттегі тейблден басталады. Бағанағы айтқандағыдай ұтымдығы деген өткеніз TR. TR-ді ашу мына жерде екі жолдан үш қатардан тұратын кестені аламыз. Мына қарапайым ғана мынадай бір атрибуттарын еске сақтауға болады. Жаңа көрсетілді қысқаша түрде мынадай атқаратын қызметтерін тоқталуға болады. Атрибуттар мысалы нол рэп бұл атрибут ұяшықтағы мәтінін бір жолға келтіреді. Ол span кестенің көлденең түрде созу яғни td ол span тең екі ұяшық екі бағанаға созылатын білдіреді. Ровспан яшықты
жол бойымен созу. Яғни тұрды жолдықтан екі деп тұрған ұяшық бұл. Ұяшық кеттен екі жолына созылатынын білдіреді. Рет аш ұяшықтың ені тек сілдерін бір. Мысал, рет аш екі жүйес. Сонымен қатар, ұяшықтың беттің тексілдермен беретін не ече ашты. Борде калор қабырғаның тұсынан ұстайды. Мәск грудник бұл кеттен фонына сурет толтырады. Және сонымен қатар, сонымен қаламызды қорытында келе, Натай бақылау сұрақтарына жауап беріңіз. Сейл кестенің қызметі атрибуттары қандай? Келесі сұрақ. Таблицаның беттігі мен енін қалай анықтауға болады? Үшінші сұрақ. Border атрибутының қызметі қандай?